бәрімізді өмір иірмене түсіп, шыр көбелек айналып жүрміз. Қайғы мен қасірет қуаныш пен шаттыққа ауысады. Қырсық шалғанда да оның арты бақытқа айналады. Кейде тығырыққа тіреліп, шығатын жол жоқтай болып көрінеді. Алайда адам баласы үмітін үзбейді. Бірақ күткендей болмайды. Мұндайда кімді кінәлайсың? Тағдырыңды, өзіңді, әлде қасыңдағыларды ма? Мүмкін өмірдің шыр айналдырған иірімі сынақ шығар. Сол сынақтан, өмірдің шыр айналдырған иірімінен тығырықтан шығу жолдарына қатысты кәсіби мамандар ақыл кеңесімен бөліседі. Көңілдес болған қандай екен деп жиі ойлайтынмын. Біреудің отбасын ойрандату ол мен үшін күнә деп есептеймін. Ал опасыздық көрген әйел одан да жаман. Омар екеміздің шаңырақ көтергенімізге 3 жыл болды. Тату тәтті жанұяны армандайтынмын. Құдайға шүкір, отбасым сондай. Міне, бақытты өмір сүріп жатқаныма 3 жыл болды. Інжу үй шаруасымен айналса бастайды. Бірақ сериалдағы кейіпкердің айтқаны көкейінен кетпей қояды. Күйеуі жұмыстан келгенше сол жайлы ойлай береді. Жұбайы келгенде сериалдағы әңгіме жайлы Омармен сөйлеспек болады. Жұмыстарың қалай? Жаман емес. Келесі аптада сапарға кетемін. Тағы да ма? Жұмысым сондай. Енді қайтейін. Түсінем ғой, бірақ соңғы кезде айна 3-4 рет кететін болып жүрсің. Бұл жол қайда жібермекші? Италияға. Күшті ғой. Мен де сізмен бірге барсам бола ма? Шын айтам, саған кедергі болмаймын. Інжу, апарар едім, бірақ біз үйтуге болмайды. Басқалары болса сүйтетін еді. Әйелдеріне билет алып береді, бірге ұшады. Онсыз да бәрібір кешке боссың ғой. Компаниямыздың саясаты сондай. Бізде бәрі қатал, білесің ғой. Соншама немеге кедергі боламын? Онсыз да сені сирек көремін. Кейде Інжу бала сияқты болып кетеді. Жұмысымның саясаты мұндай болғаны мен кінәлі емеспін ғой. Ер азамат болған соң ақша табуым керек, бала шағаны асырауым қажет. Мансап қумасаң тағы болмайды, жалақың төмен болады. Мансап өскен сайын жауапкершілік те өседі. Күндіз түні жұмыс істеуге тура келеді. Бірақ Інжу мені мүлде түсінгісі келмейді. Інжу, баламыз болса екен, тең жағасында үйіміз болса екен деп армандаймыз. Оның бәрі аспаннан салбырап түспейді ғой. Білем, бірақ кейде сол арман қиялымызды жүзеге асырамыз деп көп нәрседен құрғалатын сияқтымыз. Мен сені сирек көрем, маған сол қиын. Інжу, қайта-қайта айта бермей, қанша рет естідім, бір рет айттың жетеді ғой. Бастық болып тағайындалдым. Қызметім өскен сайын іссапарларым да көбейе түсті. Түсінікті. Ренішім қара қазандай демеш? Жоқ, саған ренжіп тұрған жоқпын. Өзімді аяп кеттім. Түсінемін. Бірақ мен бастық болғалы бері сен тарлық көрмесін деп күні-түні жұмыстамын. Сені сөгіп тұрған жоқпын. Бірақ сен мені анда-санда түсініп, жаның ашса екен деп ойлаймын. Інжу Омардың тірлігіне араласпауға тырысып, эмоциясын ұстауға бар күшін салады. Бірақ жұбайының жүріс-тұрысы өзгергенін бірден байқап қояды. Абонент временно недоступен. Оставьте сообщение после звукового. Бұрын жұмысында кешігіп жатса, міндетті түрде хабарласатын.
ал қазір мүлдем хабарласпайтынды шығарды. Күйеуім жұмысында кідірген кезде әйел ретінде уайымдап қоңырау шалатынмын. Ал қазір телефоны мүлдем сөндірулі. Ақыры Інжу күйеуінің үйде жиі болмайтыны жайлы әңгімені тағы да қозғайды. Бәрі өзінен болған еді. Мына галстук жидемен жақсы үйлеседі. Жоқ, маған ұнамайды. Ұнамайды? Бұрын сен киіміңе көңіл бөлмеуші едің ғой. Мен не алып берсем, соны киіп жүре беретінсің. Қызмет бабым өскен соң сүйтіп отырмын. Қаншама адаммен кездесемін. Бәрі киім кешегіңе қарайды. Дұрыс киім қалмаған, жаңартпаса болмайды. Жарайды, онда демалыс күндері дүкен аралап қайтайық. Көреміз. Бүгінше мына галстукты тыға салайын. Айтпақшы, киім кешек салатын жаттығуға арналған сумканы ұмыт кетпе. Жаттығуға арналған сөмке? Иә, залға жазылғанмын. Күні бойы отырып, мойным қарысып, денем ауырып. Болмай жүр. Өзімді өзім күтпесем болмайды. Сен сонда үйге келуге уақытың жоқ та, ал залға баруға уақытың бар ма? Түскі үзіліс кезіне барамын. Сен сонда мүлдем менің жанымда болғың келмей ма? Інжу, не деп тұрсың? Бұның бәрі сен үшін, жалғыз сен үшін. Жарайды, мен кеттім. Інжу қобалжи бастайды. Әңгіме барысында соншалықта ештеңе болмаған сияқты болса да, неге екені көңіліне су сепкенде күйде қалды. Омар өзін күтуді шығарған, айнаның алдынан шықпайтын болған, кешке тағы бір жағымсыз жағдай болады. Сәлем, мынау не? Айттым ғой саған киімдерді жаңарту керек деп, барып сатып алдым. Сен сонда менсіз дүкенге барғансың ба? Онда тұрған несі бар. 2 сағаттай уақытым болды. Жұмыстың жанында сауда орталығы бар, соған кіріп керек заттарымды алып шықтым. Менімен ақылдаспай барған екенсің ғой. Туу, Інжу, жанжал шығармаш. Әйелдер сияқты дүкенде жүретін кешке шейін уақытым жоқ. Өзіме керек заттарды кірдім да тез арада алып шықтым. Шатағыстардың ештеңке жоқ. Галстук, жейде, костюм болды. Сен бұрын бүйтпейтінсің. Туу, Інжу, жанжал шығармаш. Киім барып алғанда тұрған не бар? Білмеймін, саған киім таңдаған ұнатам. Кешке шейін дүкенде аралап жүретін уақытым жоқ. Бардым ма, өзіме керек заттар тез арада алдында шықтым. Онда тұрған не бар? Түсінікті. Қолыңды жу, жүр тамақ жейміз. Өзің шебер, кездесуде тамақ ішеміз. Тойып тұрмын. Мен барып азыма жұмыс істейін. Мен сенімен бірге отырып тамақ ішсем ба деп едім? Тез бітіремін. Серіктестеріме қоңырау шаламын да, сосын отырып бірге шай ішеміз. Менің орнымда басқа әйел болса, бірден көңілдесі бар деп сезіктенер еді. Омар бұрын бұлай істемейтін. Менсіз киім алады. Спорт залға барады, мейрамханаларға барады. Мені мүлдем өмірінен сызып тастағандай. Оның өмірі бір бөлек, ал мен өзімнен өзіп жүрген біреумін. Күнде тамақ істеймін, үй жинаймын, кір жуам. Ал ол болса көңіл көтеріп жүр. Не оның өміріне араласа да алмаймын. Осылайша бірнеше күн өтеді. Омар Інжудың көңілі түсіп жүргенін байқамаған еді. Ақыры Інжу үндемей жүргеннен ештеңе шықпас деп, сұрақты төтесінен қойып көреді. Не болып жатқан сөйтіп білгісі келген еді. Түнгі сағат 3 болды ғой, қайда жүрсің? Ренжімеші, сені оятып аламын деп ойламадым. Айтшы маған, сен осы өзге әйелдермен кездесіп жүрген жоқсың ба? Олай демеші, мен сені жақсы көремін. Саған көңіл бөлмей жүрген менің кінәм. Жұмысым көп, шаршап жүрмін. Мен де сені жақсы көремін. Бәрін ойлап тапқан екен. Омар маған барынша көңіл бөлуге тырысып жүр екен. Сыйлық алып, қамқор бола бастады. Оған да оңай емес екенін түсініп жүрмін. Жұмыстан құрғыл келмейді, гүл алып келеді. Іс сапарға кеткен сайын мейрамханаға апарып отырамыз. Қысқасы жүрегім орныма түсті. Тағы да шай берейін ба? Жоқ, рахмет.
Жұмысқа барайын. Кеперсе тұрып қалам. Сағат 9-да жиналысым бар. Нәр татқан жоқсын ғой? Тәбетім жоқ. Жарайды, бүгін қандай тамақ істеп қояйын? Жеңіл тамақ істеп қойсаң дұрыс болады. Ертерек келемін. Ерте келесің ба? Иә. Тамақтан соң қыдырып қайтайық. Түнгі қаланы шарламағалы біраз болыпты. Әрине барамыз. Келістік онда. Такси шақырып қалаған жеріңе барамыз. Шарап алып, бұрынғыдай қыдырамыз. Есіңде ме? Әрине есімде. Таң атқанша қыдырушы едік қой. Мен сол кездері сондай бақытты болып жүретін. Жан, мен қазір де бақыттымын. Энжу күні бойы сезімге толы кешті күтумен болды. Тамақ істеу үшін дүкен аралап қайтады. Үйге келіп есікті ашқанда телефон шырылдап жатыр екен. Неге екені телефонның әуені таныс емес еді. Энжу телефонды көтеруге асыққан болады. Бұл не тағы? Таныс емес әуен ғой ма? Мен таптым. Телефонды тапқанша қоңырау шырылдамай қалды. Бірақ әйтеуір телефонды таптым. Жарас деген біреу алты рет қоңырау соққан. СМС-тер жазған. Ер адамның есімі. Бірақ шыдамай СМС-терді ашып оқыдым. Сүйіктім. Сені сағынып кеттім. Екі күн болды кездеспегенімізге. Қайдасың? Неге үндемейсің? Әйел жанында ма? Бүгін келесің бе? Не істерімді білмей тұрып қалдым. Аяқ қолым істемей қалды. Құлағым шыңылдап, көзім қарауытып кетті. Аяқ астынан опасыздық ашылды. Алдындағы сезіп жүргенім расталды. Сезіктеніп жүрген бір бөлек. Ал білген мүлдем басқа екен. Аяқ асты шырылдаған телефон Энжуді шошытып жіберді. Телефон тағы да соға бастайды. Экранда «Жарас» деген жазу болған еді. Энжу телефонды алып, жауап береді. Жан, сол қайдасың? Сағындым сені. Энжу мен Омардың бақытты ерлі-зайыпты болғандарына 3 жыл болды. Омардың өз бизнесі бар, ал Энжу үй шаруасымен айналысады. Энжу кейінгі кезде Омардың жүріс-тұрысы өзгергенін байқайды. Күйеуі спорт залға бара бастайды. Айнаның алдынан шықпайды. Энжусіз жаңа киім алады. Жұмыста көп жоғалып кетеді. Жұбайының көңілдесі пайда болған болар деп сезіктене бастайды. Басын қатырмай сұрақты төтесінен қояды. Бірақ Омар олай емес деп сендіреді. Ерлі зайыпты сөйтіп тынышталған болады. Бір айдан кейін Энжу дүкеннен оралып, ұялы телефонның таныс емес әуенін естиді. Телефонды тауып алады. Мүлдем басқа телефон. Ер адамның есімі жазылған, бейтаныс біреуден келген хабарламаны оқиды. Хабарламаны көңілдесі жазып жатқандай тақырып деді. Энжу не істерін білмей қалады. Телефон қайтадан шырылдағанда тұтқаны көтеріле салады. Тұтқаның ар жағында сүйіктім қайдасың деген дауыс естиді. Көзге шөп салу болған жерде біз оған дейін отбасында қандай қарым-қатынас болды деген сұраққа жауап іздеуіміз керек. Және екінші жағынан екінші адамға сенімсіздік, мені алдап жүр, немесе мен білмейтін басқа бір өмірі бар деген ой адам үшін жан жегідей жейтін өте ауыр ой. Физикалық еңбектен гөрі сондай ой адамды көбірек шаршатады. Ондай адам ашуланшақ болады, ренжігіш болады. Бір жағынан үнемі дәлел іздеп жүретін сияқты, бірақ екінші жағынан ішкі қорқыныш өте күшті. Шынымен сондай болмаса екен деген, осындай бір екі оттың арасында жүрген адам үшін оның күнделікті өмірі, оның күнделікті жұбайымен қарым-қатынасы қатты ауыр болуы мүмкін. Омар, сен жоғалтып алдың ғой, таңертең бері мүлде хабарласпадың.
Кім бұл? Жарайды. Осылай болғанында дұрыс шығар, сенімен сөйлесемін деп бәде беріп жүргеніне біраз болып кетті. Неге екені қорқып жүр. Ненің осындай болғаны дұрыс, кімсің сен? Сене күйеуінің көңілі қалған қашан сені аяп жүргесін саған айтпаған. Қалай ғана сөйткен, қалай? Сонда бәрінің шын болғаны ма? Сен сонда шынымен соның көңілдесің ба? Екеуміз үйленейін деп жүрміз. Сен бізге кедергі келтіре алмайсың. Жүрегім жарылып кетер деп ойладым. Ішім мұп-мұздай болып кетті. Дәрменсіз күйде отырдым да қалдым. Энджу қанша уақыт өткенде білмейді. Қаланы қара түнек басады. Сол күйі меңзең болып отырған еді. Кіреберіс есіктің ашылғанын естігенде ғана есін жияды. Жаным сәлем, мынау саған. Саған не болған? Іздеп жүрсің, видеоны ұмытып кетіппін ғой. Ұмытып кетіппін? Мен сенен бұрын мұндай телефонды көрген емеспін. Кеше кеңсені жауып жатқан кезде үстелдің үстін қарасам, Омар телефонды ұмытып кетіпті. Соны апарып берейін деп көлік тұраққа түссем, мен түскенше ол кетіп қапты. Азанда үйде киімді ауыстырып атып, ұмытып кетіппін. Шын айтып тұрғандай болды. Рас айтып тұрған жүзіне қарап, өзім күмәндана бастадым. Телефоннан естігендерім түсімде болды ма, өңімде болды ма, түсінбей қалдым. Еркелеп сөйлеген қыздың даусы, менің намысыма тигені, балағаттағаны, бәрі есіме түсті. Мен Омарға не естігенімді, не оқығанымды айтып бердім. Әлгі әйел үйленейік деп жатырмыз деді. Солай дей ма? Ол маған емес, ол басқа Омарға үйленейін деп жатыр, соның қызы ғой. Түк түсінсем бермасын. Екеміздің атымыз Омар болған соң, ана Омардың көңілдесі бар екенін кім білген оны? Сонда ол басқа Омарға хабарласқан ба? Шынымен саған хабарласқан жоқ па? Әрине. Сен өзің айтасың ғой, бұндай телефонды менен көрген жоқпын деп. Менің телефоным емес. Күйеуі қалай әйелін солай алдайды? Сұмдық қой мынау. Білмеймін. Шатағым жоқ. Егер шынымен де сондай жағдай біздің басымыздан өтсе, мен шыдамас едім. Болды, шыдамайтыныңды білемін. Әлгі қыз сенен күйеуіңнің көңілі қалған, сені жек көреді. Біз бәрін шешіп қойдық, үйленейік деп жатырмыз деді. Болды, қойшы енді. Ана Омардың құрғыр телефонын апарып берейін онда мен. Жоқ. Болды, керек жоқ. Одан да жанында болшы. Жарайды. Бүгін ешқайда бармай қояйықшы. Ешқайда шыққым келмей қалды. Жақсы жаным. Энджу ұйқыға кетеді. Түннің ортасында оянып кетіп, таңға дейін көз жұмбайды. Болған оқиғаны қайта-қайта есіне түсіре береді. Одан кейін өмірі күрт өзгеретінін Энджу түсінген еді. Омар, менің бала сүйгім келеді. Бала сүйгім келеді дейсің ба? Бұл әңгімені шешкен сияқты едік қой. Мен қазір жұмысты бір жағынан шығарайын. Қойшы болды. Сен де осы таңертең жұмысқа барардың алдында жанжал шығармай. Сен күндіз кешке дейін үйде жоқсың. Сені таңертең ғана көрем. Бұл мәселені баяғыда шешкенбіз. Көңілімді түсіріп жібердің ғой. Көңілімді түсіріп жібердің дейсің бе? Сонда бала туралы әңгіме сенің көңіл күйіңді түсіреді екен ғой, иә? Омар, мен сені мүлдем танымай тұрмын. Не керек өзіңе? Иә, өзгердім. Бұлай өмір сүргім келмейді. Сондықтан өзгердім. Екеміз ерлі зайыпты болсақ та бір тұтас бола алмаймыз. Мен сенің аяғың, не қолың бола алмаймын. Мен сен мен бола алмайсың. Омар, адам адамға адал болуы тиіс. Сен сонда не мені ит қылайын деп едің? Құйрығыңды бұлғаңдатып қасында жүретін? Ха? Қанды ішпеші. Энджу көз жасын төгіп тоқтай алар емес. Кешегі оқиға қатты әсер еткесін жанжалдасып қалғандарын жақсы түсінетін. Өліспей, беріспеймін деп шешеді. Омардың да ашуы қайтқан болар. Түске таман Энджуге хабарламалар жаза бастайды. Энджу, неге үндемейсің? Жауап беріш.
кына менен. Кешірім үшін естесем болады. Бірде көл, бірде шөлмін. Кейде көңілім құлазып, бәрін ойдан құрастырып алғандаймын. Омар хабарлама жазып еді, бірден көңілім көтеріліп, жақсарып қалды. Омарсыз өмірімнің мәні жоқ. Соңғы кезде болған нәрселердің бәрін ұмытқым келді. Омар әдеттегіден үйге ерте келді. Татуласуға келген сыңайлы, Энжуде жанжал шығармауға тырысып бақты. Ерзайыптының кештері керемет өтеді. Келесі күндері де солай болған еді. Омар, мен бүгін үйде тамақ істеп үлгермедім. Іштен кетпейді. Үйден бір күн тамақ ішпесе қырылып қалмаймыз. Мен сен үшін әдейі жұмыстан ерте сұрап шықтым. Мен үшін жұмысыңды сырып қоятын күнде болады екен ғой. Анда-санда үйіскеніңіз дұрыс болады. Біз кеше үлкен тапсырыс алдық. Бастығым маған алғысын білдірді. Сол үшін саған. Бұл не? Сыйлық. Маған шыдап жүрген үшін сыйлық сыйлайын дегенім ғой. Түк, мынау қымбат сыйлық қой. Сенен аяғымды ішесін. Мәссаған, мынау гауһар тас қой. Қаншама ақшаң кетті десеңші сенің. Баяғыда үш айлық жалақым кететін. Баяғыда дейсің ба? Иә. Кешегі күннен бері жалақым өсті. Қош, мен сен үшін сонда қуаныштымын. Мәселе сыйлықта, немесе Омардың қызметі көтеріліп, жалақысы көбейгенде емес, маған деген көңілінде. Соңғы кездегі қобалжығандарымның бәрі артта қалды. Омар шынымен де мен үшін істеп жүр ғой бәрін. Осындай сәттер үшін өмір сүру қажет. Осындай сәттерді ғана есте сақтау керек. Рахмет саған, сүйіктім. Кейінгі кездегі қылықтарым үшін сенен кешірім сұраймын. Неше түрлі нәрсені қиялдап, жаман ойлағанымды білемін. Сен де мені кешір. Бірден ұрсыз ұшқа келгенімше, сені түсінгенім дұрыс шығар. Сабырлы болуым керек. Мүмкін бәрі де осындай уақытша қиындықтардан өткен болар. Солай шығар. Үйде мені күтіп отыру оңай емес екенін түсінемін. Үйде отыра бергеннен осылай істегенімді білемін. Жұмысқа шықсам қалай қарайсың? Мүмкін үйде отыра бергенше сол дұрыс болатын шығар. Шығып көр. Бірақ мен сияқты күндіз-түні қаңғыбас жұмыс болып кетпесін. Әйтпесе қаңғыбас отбасы атанамыз. Сен жұмыста, мен жұмыста, онда несіне бірге тұрамыз? Мен саған кейін айтайын деп едім, бірақ айтатын уақыт келген сияқты. Дүкен ашсам ба деймін. Дүкен? Қандай дүкен? Ой, сөрелері затқа толы, күнде кассада тұратын дүкен емес. Кәдімгі Инстаграм дүкен. Заттардың суретін көрсетесің, ұнаса сатып алады, болды. Қызық екен. Қандай заттар сатпақшы? Бірінші, балалар киімінен бастасам деймін. Қазір неше түрлі балалардың киімі бар ғой. Энжу жұмысы жайлы айтып беріліп кетеді. Омар әйеліне қарап риза еді. Енді жұбайым үйде отырып еліккеннен қай-қайдағыны ойлап таппай, қолы босамай бір іспен айналысатын болды деп ойлаған еді. Жақсы ой екен. Заттарды қайдан аласың? Қытайдан болмаса Түркияға барсам ба деймін. Бірінші солардан бастап көрсем қалай? Бір жағынан зат алып қайтасың, екінші жағынан қыдырып қайтасың. Оның дұрыс болар. Қанша ақша керек екенін есептедің бе? Жоқ әлі. Сен қарсы емеспін деп келісім берсең, бір-екі күнде есептеп қоям ғой. Әзірше бір миллион теңгедей керек шығар. Жарайды онда. Сен қанша ақша керек екенін есепте. Сосын билет аламыз. Келесі аптада маған да жұмыс бар, мен сапарға кету керек болады. Алысқа кетесің бе? Жоқ, бір аптаға Атырауға барып келемін. Келістік, онда ертең бәрін есептеп қоям. Сөйтсек маған дұрыс болар еді. Омар туралы неше түрлі жаман нәрселерді ойлап, үйде отыра берсем жынданып кететін шығармын. Бәрі өздігінен шешілді. Омардың сапарға кетем дегенін де бұл жолы басқаша қабылдадым. Баяғыда ойланып қала беретін. Бір шетінен ол да дұрыс. Ода тұрған не бар? Жұмыстың аты жұмыс. Келесі күні Інжу күйеуіне есептегенін көрсетеді. Омар қарсылық білдірмей бірден келседі. Бірақ екеуінің жұмыстары бірдей түсінде билет алуға мүмкіндік болмады. Омар іс сапардан келгенде, Інжу іс сапарға кету керек болатын.
Омар қайғылатын түк жоқ деп сендіреді. Болашақта дұрыстап жоспарлаймыз дейді. Омар кетіп қалды. Ал Інжу болса, жаңа жұмысына кірісіп кетеді. Әлеуметтік желідегі ұқсас дүкендерді қарап, балалар киімі сататын бутиктерді аралайды. Ана жақтың да, мына жақтың да күшті тұстары мен әлсіз жақтарын ескерейін дейді. Үйде отырмай сыртта көп жүруіне тура келеді. Сонда бір сыртқа шыққаны тағдыр шешерлік болған еді. Інжу мен Маржанның үйленгендеріне 3 жыл болды. Күндердің күнінде Інжу күйеуі көзіне шөп салып жүр деп сезіктене бастайды. Бірақ күдігі расталмаған болады. Үйде біреудің ұялы телефон тауып алып, бейтаныс әйелмен сөйлескеннің өзінде бәрі оңалғандай болды. Омар үйде қалып қойған телефон әріптесімдікі дейді. Оның да есімі Омар болып шығады. Екеуі тағы да жанжалдасып қалады. Інжу даудың бәрі жұмыс істемей үйде отырғаннан болар дей салады. Сөйтіп балалар киімін ғаламторда сататын дүкен ашпақшы. Омар жұбайын толығымен қолдайды. Інжу жаңа жобаға кірісіп кетеді. Омар кезекті іссапарға кеткенде, Інжу бұған көңіл бөлмейді. Алайда келесі күні Інжу қалада жұбайының көлігін көріп қалады. Тізгінді ұстап отырған күйеуі жанында сұлу қыз отыр. Омар ешқандай да іссапарға бармағанын Інжу бірден түсінеді. Уақытының бәрін ойнасымен өткізетін болып шығады. Әрине, бір қараған кезде ол әйелін алдап жүрген ер адам сияқты, иә? Бірақ психологиялық тұрғыда қарағанда өзінің өтірігіне өзі қамалып қалған адам. Яғни өзінің алдында өзі шынайы бола алмайтын адам. Психолог бір тұлғалық портретін жасаса, бұл адам жайлы біз психологиялық тұрғыда ержетпеген адам деп айта алатын шығармыз. Ондай адамдар сырттай өте харизмаға ие, иә? Жақсы жұмыс істейді, адамдармен жақсы тіл табыса алады, адамды өзіне тарта алатын адамдар. Содан да ондай адамдарға біз сенуге бейінбіз. Екеуін ойламаған жерден көріп қалдым. Таксиде келе жатқанмын. Бағдаршамға келіп тоқтадық. Жанымызда біздің машина келіп тоқтады. Рүлде менің күйеуім отыр. Ол басқа қалаға кету керек болатын. Екеуі сондай бақытты болып отыр. Бәрі бітті. Күдігімнің бәрі расталды. Жаныңа жақын адамыңның сатқындығы қатты батады екен. Інжу үйге қалай жеткенін білмейді. Таксиге ақша бергені, үйге кіргені мүлдем есінде жоқ. Інжу өзін лас сияқты сезген еді. Омарды қатты жақсы көретінімді сездім. Бүйткенім ақымақтық болар деп ойладым. Бұндай сезімнің орнына ашу реніш деген нәрсе болу керек шығар. Олар да болды. Нәзік сезім де болды. Телефон соғайын деп қанша рет ұмтылдым. Көзбе көз сөйлескенім дұрыс шығар деп ойладым. Бір ақымақтық істемейін деп ұйықтататын дәрі ішіп ұйықтап қалдым. Інжу келесі күні ғана күйеуімен хабарласады. Омар шындықтың беті ашылғанын бірден түсінеді. Амал жоқ, үйге келеді. Үйіне бір сағаттан соң барған еді. Осы уақытқа дейін мені алдап келгенсің бе сонда? Неге үндемейсің? Айт деймін саған. Қалай ғана сен мұндайға бардың? Сатқын неме? Інжу, қойшы енді. Қойшы енді? Өткен жол телефонмен сонымен сөйлестің қой, е? Әріптесімнің телефоны деп өтірік алдадың. Ал мен болсам ақымақ соған сеніп жүрмін. Неге үндемейсің? Кім ол, айт? Иә, сол қыз. Қасарысып, мойындамағаннан түк шықпайды. Ерте ме кеш пе біліп қояр еді. Өзім де қиналдым, өзгені де қинадым. Әйелім де Тоғжан да қиналды. Тоғжан ертерек айт деп еді, өзім созып жүріп алдым. Қашаннан бері ойнасың болып жүр ол сенің?
Бір жарым жыл болды, Энжу. Қиын болса да айтайын, білгенің дұрыс. Қайдан таптың сол бәлені? Жұмысыңдан таптың ба? Жоқ. Екеміздің ортамызда сезім жай ғана емес. Екеміз үйленейін деп жүрміз. Қалай ғана жынданып кетпегенімді бір құдай ғана білетін шығар. Ана қызбен арамызда ештеңе жоқ. Бәрі уақытша болған десе, сол жеңіл болар ма еді. Бірақ бәрі басқаша болатын. Басында айқайладым, ақылға шақырдым. Ұят емес пе деп те айттым. Бірақ бұдан түк те шықпайтынын түсіндім. Содан ақыры жалына бастадым. Омар, қалай ғана үйттің? Інжу, кешірші. Ертерек айтпағаным үшін кешірші. Сен сонда ертерек айтпағаның үшін ғана кешіріп сұрап тұрсың ба? Не істеп жатырсың, Омар? Омар, өтінем, кетпеш, жалынам. Не істейін, аяғына жығылайын ба? Бұдан бұлай үндемей жүретін болам, Омар. Ешнәрсен бетіне баспайым, шын айтам, үндемей жүрем, өтінем, кетпеш. Інжу, қойшы енді. Ажырассақ менің өмірім не болмақ, Омар? Біз бақыт деді қой. Соның бәрін ұмыттың ба, есіне түсірші, Омар. Інжу, өмірде ондай болады. Бірақ менің өмірімнің маңызы қазір Тоғжан. Сен жаман адам емессің, бірақ мен Тоғжанды сүйемін. Арамыздағы сезімнің бәрін лақтырып кете бермексің ба сонда, Омар? Омар, мен сені жақсы көремін, өтінемін. Кетпеші, Омар! Інжу, кешірші мені. Омар! Бәрі бекер болды. Бәрі бір кетіп қалды. Мені тыңдағысы да келмеді. Омардың артынан есік жабылғанда, өмірім бітті дедім. Інжуге күйеуі ажырасуға арыз берген жайлы қағаз келеді. Күйеуінің айтқаны рас. Райынан қайтпайтынын сол кезде ғана ұғады. Ешқандай да құжат дайындамаймын, ештеңе істемеймін, ешқайда да бармаймын деп күйеуіне хабарлама жазып жібереді. Біраздан соң жұбайының көңілдесі хабарласады. Алло. Інжу, амансыз ба? Мен Тоғжанмын. Неменеге хабарласып тұрсың, а? Номерімді қайдан алдың? Номеріңді Омар берді, кездескеніміз үшін. Неменеге? Інжу, ажырасуға бермеймін дегенім нағыз ақымақтың тірлігі. Бүгін бе ертең бе осының бәрі болар еді. Кішкентай бала ұқсамай жолығып сөйлескеніміз дұрыс. Ақымақтың тірлігін істемейсің деп үміттенемін. Неге екені мен келістім. Сол кезде не ойлағанмын? Олай істемеңдер деп көндіргім келді ме екен? Әлде ойнасы мені аяп кетер деп ойладым ба екен? Кафеде кездесейік деді. Сөйтіп мен сонда бардым. Інжу, көп сөзбай бірден айтайын. Құжаттарға қол қойыңыз, болды. Мен ажырасуға бермеймін. Інжу, Омар екеулеріңіздің балаларыңызда жоқ. Құжаттарға қол қоймасаңыз да бәрібір ажырастырып жібереді. Қасарысып нен дәлдемешсіз? Сен не деген жексұрын едің? Жексұрын болатындай мен есе қойдым сонша? Күйеуіңіздің артынан жүгіріп, өзіме қаратып, құшағына кірген мен дейсіз бе? Жоқ, мүлде олай емес. Қалай болды сонда, қалай? Құлағыңыздың қышуын қандыру үшін қалай болғанын айтып беремін. Айт! Күйеуіңіз артына жүгіріп қалмай қойды. Жас баладай ғашық болып қалды. Түнде гүл әкеліп, мен бір көрішін келеді. Күйеулерін ертіп әкетеді дегендер жайлы әңгіме, босандырақ. Ер азаматты ертіп әкетіндей мал емес. Омар маған шын ғашық. Мен де сүйіп қалдым оны. Қандай жаман! Сабырға келіңіз. Бізге кедергі келтірмесеңіз болды. Бұлай істегеніміз дұрыс емес, білемін, бірақ кедергі болмасаңыз болды. Сол күннен бастап өмірім тозаққа айналды. Шешем қолынан келгенше жұбатып бақты. Өмірің алда, үмітіңді үзбе деумен болды шешем. Бұрынғы дертімнің бәрі шыға бастады. Айналамдағылардың бәріне тіс қайрай бастадым.
ел білмесін деп қанша жасырсам да, өсек айтушылар көп еді. Энжу өзін ұстай алмай жүреді. Күйеуіне қайта-қайта телефон шалып, оралшы деп жалынады. Мені сүймесең де, бірге тұра бер екші деумен болады. Энжу қанша қорланса да, өзін тоқтата алмады. Басталды. Ес-түсіз құлап қалдым. Сол кезде ғана жағдайымның мәз емес екенін ұқтым. Бұлай жүре бергенімнің дұрыс емес екенін түсіндім. Келесі күні Інжу болған жағдайға бірінші рет басқаша қарай бастайды. Құрбан болғысы келмеген еді. Ең бірінші телефонның сим картасын алып тастайды. Сөйтіп Омарға бірде бір телефон шалмайды. Энжу әрең дегенде өмір орала бастайды. Ажырасуға қатысты барлық қағазға қол қояды. Киім сататын ісіне толығымен кіріп те, кірісіп те кеткен еді. Жұмысқа барып жүрдім. Бір қызығы жұмысқа шығып, ешкімді күштеп сүйдіре алмайтынды түсіндім. Қайтем енді? Менімен осылай болды. Оның үстіне өзімнің сүйікті жұмысыммен айналысып жүрмін. Басында кішкентай балалардың киімін ұстағанда жанарыма жас толатын. Ал қазір өзімді жұбатамын. Бәрі өз уақытымен шығар деп. Бір апта өтеді. Энжу ақыры дүкенін ашады. Тапсырыстар бірінен соң бірі келіп жатты. Энжу тапсырыстың бәрін өңдеп үлгере алмай жүрді. Көмекші жалдасам ба екен деген ойда болды. Омар жайлы ойлағысы да келмейтін. Дәл сол кезде Омар пайда бола қалады. Иә, жақсы. Балаңыздың бойы қанша? 86? 86 бар. Бірақ негізі 92-де болады, бірақ оның қалталары көп. А, кешіріңіз, сәлден соң хабарласам бола ма? Сәлем, не үшін келдім? Сенің заттарың шешеңе апарып тастағанын айтқан жоқ па? Энжу, неге телефоныңды өшірді? Аха. Мен сим картамды лақтырып тастағанмын. Сені ойлап уайымдадым ғой. Омар, менде бәрі жақсы. Барлық құжаттарға қол қойдым. Қоңырау шалып, мазалағаным үшін кешір. Мен сенімен жауласқым келмейді. Екеуміз бірге тұрған кезде жақсы өмір сүрдік қой. Оның рас. Қысқасы, Омар, келгенің жақсы болды. Бір шетінен сенен кешірім сұрадым. Бір шетінен енді осының бәрін ойламайтын боламын. Менше, мен енді қайтемін. Түсінбедім. Мен сенсіз өмір сүре алмаймын. Толжан екеуміздің ортамызда, екеумізді жақында сұратын еш нәрсе болмай шықты. Бір таңғаларлығы, мен өш алдым деп мәз болған жоқпын. Өзімнің өзгергенімді ұқтым. Алдымда кезінде жақсы көрген адам тұрды. Бірақ мен енді мүлдем басқа адаммын. Біреуге өлердей ғашық болып жүретін адам мен емес енді. Өз көзқарасым, өз ойым бар адамым. Соны сезініп, іштей қуандым. Омар, мен Тожанмен кездесіп сөйлескенмін. Мен оны да кінәлай алмаймын. Ол дұрыс айтады негізі. Мен сені өзіме байлайтын, өзіме күштеп сүйдіртетін сен зат емессің. Ғашықтық сезім ол екі жақты болуы тиіс. Інжу, кешірші. Оралшы маған. Оралшы? Сен әлде мені сүймейсің бе? Омар, жоқ деп айтсам, өтірік айтқан болам. Бір шетінен түк болмағанда жүре алмаймын. Інжу, қайтадан бастап көрсек. Омар, жоқ, әлде мені кешіре алмайсың ба? Омар, мен қазір ештеңе айта алмаймын, шын айтам. Жоқ деп тұрған жоқсың ғой? Солай шығар.